Саламатсыздар ма? Менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге осындай керемет дәмді орама дайындайтын боламын. Осындай болып шығады. Керемет дәмді кешкі асқа жеуге дәмді тағам. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Әуелі етімізді алып, жуып тазалап аламыз. Оған картоғымыз, сәбізіміз, жуамыз, жұмыртқамыз. Етімізді алып, вақтап турап алып, еттартқыштан тартып аламыз. Фарштап алған етімізді ұстан жасаймыз. Керемет дәмді орама. Жеуге жақсы тартымды тағам. Барын турап дайындап алдым. Енді осыған жуамызды турап саламыз. Керемет дәмді болып шығады орамам. Енді осыған бұрышын саламыз. Жұмыртқасын салып, әбден осылай араластырамыз. Кішкене фаршымызды ұрғылап, соққылап жібереміз. Сонда керемет болып шығады. Жылы суымызға тұзымызды салып, кішкене араластырамыз. Осыны бір жұмыртқамызды саламыз. Осыдан енді қаттылау етіп, қамыр жаямыз. Керемет қылып мантының қамырын басамыз осыдан. Бір қамырдан неше әртүрлі тағамдар дайындауға болады. Манты, орама, әр түсін жасауға болады. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Иінін қандырып осылай басамыз. Салафанымызға салып қоямыз осыны. Енді оған сәбізімізді, жуамызды, картоғымызды, аскөкімізді турап саламыз.
Сәбізді мен ұзыншалап, қиғаштап кестім. Енді жуамызды тураймыз. Енді картоғымызбен аскөгімізді тураймыз. Оны да мен ұзыншалап, қиғаштап турадым. Сіздер де осылай жасап көріңіздер, керемет, дәмді тағам. Жасалу жолы да оңай. Енді аскөгімізді тураймыз. Бұлардың барлығын енді біріктіріп араластырамыз. Татымына қарай бұрышын саламыз. Жуа мен сәбізім, аскөк пен картобым, тұзым салып атқан татымына қарай. Енді осыларды әбден араластырамыз. Картоғымыз бен аскөгіміз. Енді ана басқан қамырымызды алып бөлшектерге бөлеміз. Бұны енді дөңгелетіп аламыз, жаюға ыңғайлетіп. Оқтауымыздың көмегімен қамырларымызды жаямыз сосын. Жұқалау етіп қамырымызды жайып аламыз. Керемет дәмді жұмсақ етіп жайып атқан қамырым.
Картофын тағы да турап жіберіп аттырым. Картофы молдау болсын деп. Картоп турамасаңыздар өзінің есіне жақсы болып шығады. Енді осыны әбден араластырамыз картоптарымызды. Етіміз бен фаршымыздың барлығын әбден араластырып аламыз. Енді осыны қамырымызға саламыз. Салмасын. Үйленген қамырларымызды сұйық маймен майлап аламыз. Кішкене татымына қарап, тұзы мен бұрышын, түрлі приправаларын салуға болады. Менде қамыр жайып алған. Осыны енді сұйық маймен майлап, үстіне фаршымызды саламыз. Дайындап алған салмасын ішіндегі барлық жақтарына жеткізіп жаямыз. Дөңгелетіп, рулет құсатып ораймыз. Шеттерін жауып, қысыңқырап жібереміз. Екіншісінде солай сұйық маймен майлап саламыз фарштарын. Бұны да рулет сияқты қылып ораймыз. Қамырымыздың арасын сұйық маймен майлап отырамыз. Осылай етіп барлығын дайындап аламыз. Оған дейін мантовкамыздың астына суын құйып, газге қоя береміз. Қайнағанша. Менде дайын тұрған орама наным. Осындай болып пісіп шықты. Енді осының арасын кесіп алып дастарханға ұсынсаңыздар болады. Керемет дәмді, жұмсақ болып шыққан орама. Каналыма тіркеліп, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, баршаға ас болсын.